28 жылдық тарихы бар Қожа Ахмет Яссауи атындағы халықаралық қазақ-түрік университетінде қарттар күні, ұстаздар күні және бірінші курс студенттерін қабылдау кештері қатар тойланды. Жиында ашып берген университет президенті Болатбек Серікбайұлы мұғалімдерді мерекемен құттықтап, бірқатар оқытушыларды алғыс хатпен марапаттады. Суретке түсу рәсімі. Бүгін бізде бір ерекше керемет күн болып жатыр. Өте қуанышты болып жатырмыз, себебі біздің қатарымыз көбейіп жатыр. Бірінші курсқа біз 1300 студент қабылдап жатырмыз. Осы студенттеріміз Құдай қаласа ертең биіктерден көріне берсе деп тілегім келіп жатыр. Біздің ортамызға қош келдіңіздер деп айтқым келіп жатыр. Сондай-ақ университет басшысы биылғы оқу жылына 3740 студенттің қабылданғанын айтып, бұл жылдың ерекшеліктеріне тоқталды. Биыл университетіміз Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігі тарапынан 1790 білім грантын жеңіп алды. Бұған қоса Түркия тарапынан біздің университет талапкерлеріне тағы 957 квота берілді. Ал 993 білім алушы ақылы білім алуда, дейді Болатбек Серікбайұлы. Бүгін Қожа Ахмет Яссауи атындағы халықаралық қазақ-түрік университетінде студенттер қатарына бірінші курсқа қабылдау рәсімі өтіп жатыр. Биыл сондай бір ерекше жыл болып жатыр, себебі біздің университетіміз жаңадан бой көтеріп, жаңа үлкен мемлекет басшысының тапсырмасыменен жаңа стратегия құрып, үлкен қадамдар басып келе жатыр. Әрине, сол себептен мықты университет болу үшін біз сонда өзіміздің алдымызда үлкен сонда мақсаттар қойып отырмыз. Мықты студенттер болу керек. Мінекей бүгін өздеріңіз көріп отырсыздар. Өте керемет, дарынды, сондай сүйкімді студенттерді біз университетке қабылдап, мінекей біз ойлаймыз, осы біздің студенттеріміз 4 жылдан кейін мықты маман болып, болашақ ғалым болатын, сондай мемлекетіміздің, қоғамымыздың ардагерлері болатын болашақта, министрлер, әкім болатын осындай балдарымызды студенттер қатарына қабылдап жатырмыз. Бізге ол үлкен қуаныш, себебі тек қана біздің Қазақстаннан емес, бүкіл дүниежүзінен биыл университетімізге 1000-ға жуық студенттер келіп түсіп жатыр. Қазіргі күні біздің университетте 1500 студент 41 мемлекеттен келіп, сол түркі әлемінің жаңағы жастары бір шаңырақтың астында осындай жақсы білім алып, болашаққа ғылым, білім жолында бүгін енді батамызды алып жатыр. Алғашында 300 студент қабылданған білім ордасында қазір 10.000-ға жуық студент бар. Өңіріміздегі бұл университет түбі түркі ұлт пен ұлыстың ұйытқысы іспетті. Өйткені мұнда 17 мемлекеттен келген түркі жастары білім алуда. Қандастарымыз ата жұрт санайтын киелі Түркістанда оқитынына бақытты екенін де жасырмады. Мен Түркістаннан келдім. Мен осы МКТ университетіне Қазақстаны қызығып, осы университет туралы білдім. Енді осы жылы МКТ Қазақстан Түрк университетіне Сарастан факультетінің бірінші сыныпына қабылдандым. Осы университет түскеніме өте қуаныштымын. Өте рахмет. Әрқайсыңызға осы мейірімді бізе етіп бергеніңізге өте рахмет. Бұл шараға тек студенттер емес, университет оқытушылар да ерекше ықыласпен қатысты. Ұстаздар да белсенділік танытып, қайта келмес студенттік шақтың тәтті естеліктері еске оралғанын айтады. Жоғары деңгейде ұйымдастырылған шараға өнер жұлдыздары да қатысты. Университет өнерпаздары да көптің көңілінен шықты. Көңілді кеш соңы от шашу мен жастар биіне ұласты. Бүгін бір ерекше мейрам болып жатыр. Бірінші курс білімгерлерін студенттер қатарына қабылдап жатырмыз. Өте керемет бір кезінде бізде, студент кезімізде осындай бір әдемі сезім бойымыздан өткізгенбіз. Бүгін сол сезімді қайта бір айналып келгендей бір шаттыққа бөленіп тұрмыз, шындығы керек. Сондықтан жастарымыз осы түркі жұрты көз тігіп отқан үлкен университет, жаңа айтып жатыр ғой, 40-қа жуық түркі ұлттары мен ұлыстары оқитын мемлекеттік университет бұл. Сондықтан бұның жастары бақытты деп ойлаймын, осында оқып жатқан, осында ұстаздардан білім алып жатқан жастар бақытты деп ойлаймын. Әрқайсымыз жүрегімізде сол студенттік шақта аяулы сезімдерімізді ұмытпай жүрсек деген тілегім бар. Жастар, мейрамдарың құтты болсын. Жақсы оқыңдар, біздің артымыздан еріңдер, елге белгілі үлкен азамат болыңдар.
Ендер шығып кетсін бағая шығып Еліміз тәуелсіздік алған жылы бой көтерген Қожа Ахмет Яссауи атындағы халықаралық қазақ-түрік университеті еліміздегі және шет елдердегі жарыстарда топ жарып келеді. Түркия мемлекетінде де өз білімін жалғастырып жүрген жастар көп. Биыл оқуға қабылданған білімгерлерге де талаптарың оң, оқуда озат болыңдар дейміз. Айман Әлмен, Медет Тұралы, Тұран, Түркістан.